Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жай бөлшектер мен аралас сандарды координаттық сәуледе кескіндеу. Бүгінгі сабақта сіз жай бөлшектерді, аралас сандарды координаттық сәуледе кескіндеуді үйренесіз. Жай бөлшектерді координаттық сәуледе кескіндеу. Ол үшін бізге екі қадам қажет болады. Бірінші, бөлшектің бөлімінде қандай сан болса, Birlik kesindini sonça teng bölükke bölü керек. İkinci adam, bölşektin alımında kanday san bolsa, birlik kesindinin sonça bölügün alı керек. Қазір мұнымен жақынырақ танысатын боламыз. Мысалы, 6'dan 2 bölşegin координаттық сәуледе кескіндейік. Birinci adam, bölşektin bölümüne қараймыз. 6 тұр. Демек мен birlik kesindimді 6 bölükke bölüm. Еске түсіреге, birlik kesin деп тұрғанымызна 0 мен 1-нің арасы. 1-ді 6 бөлікке бөлемін. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Және екінші қадам бөлшектің алымына қараймын. Бөлшектің алымында бізде 2 тұр. Демек, 2 бөлікті аламын. Міне. 1, 2. Сонда А нүктесі бізге 6-дан 2-ні береді. Жай бөлшектерді координаттық сәуледе кескіндеу дегеніміз осы. Ал енді тапсырма орындайық. Жай бөлшектерді координаттық сәуледе кескіндеңіз. Бірінші, 8'ден 2 бөлшегі берілген. Координаттық сәулемізді сызып қояйық. Және бірінші қадамды орындаймыз. Бөліміне қараймыз, 8 тұр. Демек, бірлік кесіндімді 1-ден 8 бөлікке бөлеміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Екінші қадам, бөлшектің алымына қараймыз. Алымында бізде 2 тұр. Демек, 1, 2. Нүктені осы жерге қойып, бұл бізде 8'ден 2 деген нүктені береді. Демек, А нүктесінің координатасы 8'ден 2. Жақсы, келесі 8'ден 6 бөлшегі берілген. Бұнда да бірлік кесіндімді бірінші қадам бойынша мына бөліміне қарап 8 бірдей бөлікке бөлемін. Одан кейін алымына қараймын. Алымында 6 тұр. Демек, 1, 2, 3, 4, 5, 6 бөлігін аламын. Бұл бізде 8'ден 6 деген нүктені береді. Келесі тапсырма. Жай бөлшектерді координаттық сәуледе кескіндеңіз. Жаңа есеміздің жалғасы. 4'ден 1. Координаттық сәулемізді сызып қоямыз. Бөліміне қараймыз, 4 тұр бөлімінде. Бірлік кесіндімді 4 бірдей бөлікке бөліп аламын. Және алымына қараймын. Алымында 1 тұр. Демек, сол 4 бөліктің біреуін аламын деген сөз. Мына нүкте бізде 4'ten 1'ді беріп тұр. Келесі, 3'ten 2. Бірлік кесінімізді сызып аламыз. Бөліміне қараймыз, 3 тұр. Демек, 1'дей 3 бөлікке бөлеміз. Алымында 2 тұр. Демек, осы 3 бөліктің 2'ін аламыз. Мына нүкте бізде А нүктесі 3'ten 2'ні беріп тұр. Келесі тапсырма. 9'dan 7 бөлшегін координаттық сәуледе көрсетіңіз. Координаттық сәулемізді сызып аламыз. Және бірінші қадам бойынша бөлімінде 9 тұр. Демек, 1'дей 9 бөлікке бөліп аламын. Және алымында 7 тұр. Демек, 7 бөлігін аламын. Сонда, міне, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 деген жерге мынау нүктемізді қоямыз. Және бұл нүкте бізде 9'dan 7'ні береді. Байқасаңыздар, 9'dan 7 1'den кіші болып тұр. Себебі 0 мен 1'дің арасында біз оны таптық. Келесі тапсырма. 8'ден 8 бөлшегін координаттық сәуледе көрсетіңіз. Мұқият болайық, бізде алымы да бөлімі де 1'дей болып тұр. Бірлік кесінімізді сызып аламыз. Бірлік кесін дегенімізді еске түсіреміз, 0 мен 1'дің арасы. Енді бөлімінде 8 тұр. Демек, 0 мен 1'дің арасын 1'дей 8 бөлікке бөліп аламын. Енді алымына қарайық. Алымында 8 тұр. Демек, 8 бөліктің 8 бөлігі. Ол әрине бізде нүктеге сәйкес келеді. Жазып қоямыз. 8'ден 8. Енді бұл жерде байқасаңыздар, 8'ден 8 бірге тең болып тұр. Осы сабақтың алдында біз өткен болатынбыз. Алымы да бөлімі де тең болса, ол бөлшек бірге тең болады. Және бұл бөлшекті біз бұрыс бөлшек деп атайтын едік. Ал енді аралас сандарды координаттық сәуледе кескіндеуді қарастырайық. Мысалы, 1/3'ten 2 санын координаттық сәуледе кескіндейік. Енді бұл жерде сәл басқаша.
Biz bilemiz ya, aralas sanın bütün bölgü boladı, yani bir. Jani bölçek bölgü boladı, 3'ten 2 bizim jağdayda. Yendi balalar bol jere tüsünetin närse, 1 bütün 3'ten 2 degen san, ol 1'den köp, bırak 2'den kişi. Demek biz koordinatlıq sәуледе 1 bütün 3'ten 2 sanımızdı 1 men 2'nin arasında izdeymiz. Bütün bölgü 1'ge teng, ne, 1'ni tawıp koyamız. Yendi bölçek bölgü 3'ten 2. Demek 1 men 2'nin arasını 1'dey 3 bölükke bölüp alamız. Jäne alımında 2 tur goy. Osı 3 bölüktün 2'ün alamız. Demek mına nükte bizde 1 bütün 3'ten 2'ge sәйкес келеді. Енді осыған байланысты тапсырма орындап көрейік. Аралас санды координаттық сәуледе кескіндеңіз. Бізге 2 бүтін 8'ден 5 аралас саны берілген. Еске түсірейік, бүтін бөлігі бізде 2'ге тең. Демек 2'ні тауып қоямыз бірден координаттық сәуледен. Енді бөлшек бөлігіне назар аударайық. 8'ден 5. Енді байқандарыңыздай 2 бүтін 8'ден 5 деген 2 мен 3'тің арасында жатқан сан. Сонда 2 мен 3'тің арасын 8'ге бөлеміз. Міне, 1'ді 8 бөлікке бөліп қоямыз. Және алымында 5 тұрғандықтан осы 8 бөліктің 5'ін аламыз. Міне, мынаны түйе бізде 2 бүтін 8'ден 5'ке сәйкес келеді. Келесі 1 бүтін 5'ден 2. Координаттық сәуледе 1 мен 2'нің арасынан іздейміз. Назар аударайық, бөлімінде бізде 5 тұр. Демек 1 мен 2'нің арасын 1'дей 5 бөлікке бөліп аламыз. Алымында 2 тұр. Демек осы 5 бөліктің 2'ін аламыз. Демек, мына нүкте бізде 1 бүтін 5'ден 2'ге сәйкес келеді. Келесі тапсырма, аралас санды координаттық сәуледе кескіндеңіз. 4 бүтін 8'ден 5. Координаттық сәуледе, біз білеміз е, 4 бүтін 8'ден 5 деген 4 пен 5'тің арасында орналасқан сан. 4 пен 5'тің арасын 8 бөлікке бөлеміз. Себебі бөлімінде бізде 8 тұр. Алымында 5 тұрғандықтан осы 8 бөліктің 5'ін аламыз. Демек, мына нүкте бізде 4 бүтін 8'ден 5'ке сәйкес келеді. Келесі 3 бүтін 8'ден 7. Координаттық сәулемізде білеміз е, бұл аралас санымыз 3 пен 4'тің арасында орналасқан. Бөлімінде 8 болғандықтан біз 8 бөлікке бөліп, оның 7'ін аламыз. Себебі алымында 7 саны бар. Осы нүктені 3 бүтін 8'ден 7'ге сәйкес келеді деп таптық. Келесі тапсырма А, Б, С, Д нүктелерінің координаттарын жазыңыз. Енді бұл жерде керісінше бізге координаттық сәуледе нүктелер беріледі. Біз осы нүктелердің қандай санға сәйкес келіп тұрғанын табуымыз керек. Бірінші А нүктесінен бастайық. Қараңыздар, А нүктесі 7 мен 8'ің арасында орналасқан. Демек, 7'ден көп, бірақ 8'ден кіші болатын бір сан. Енді 7 мен 8'ің арасы, яғни бірлік кесініміз, барлығы неше тең бөлікке бөлінгенін санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 бірдей бөлікке бөлінген, және 9 бөліктің 1, 2, 3, 4'ін алып тұр. Демек, А нүктесі бізде 7 бүтін 9'дан 4'ке сәйкес келеді. Келесі Б нүктесін тауып көрейік, міне жасыл түсті нүктемен берілген. Б нүктесі бізде 8 бен 9'ың арасында орналасқан. Демек, бүтін бөлігі 8 болатынын біліп тұрмыз. Енді бөлшек бөлігін табайық. Ол үшін 8 бен 9'ың арасы неше бөлікке бөлінген? Соны табайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бұнда да 9 бөлікке бөлінген. Сол 9 бөліктің 1, 2, 3, 4, 5, 6 бөлігін алып тұр. Демек, бізде Б нүктесі 8 бүтін 9'ын 6'ға сәйкес келеді. Келесі көк түспен берілген С нүктесін табайық. Ол да бізде 8 бен 9'ың арасында орналасқан. Демек, бүтін бөлігі 8'ге тең болады. Біз білеміз, 8 бен 9'ың арасы 9 бөлікке бөлінген. Ал С нүктесі сол 9 бөліктің 1, 2, 3 бөлігін алып тұр. Демек, С нүктесінің координатасы 8 бүтін 9'дан 3'ке тең. Енді соңғы Д нүктесін табайық. Д нүктесі бізде 7 мен 8'ің арасында орналасқан. Ал біз білеміз, 7 мен 8'ің арасында толық тең болатын 9 бөлік бар. Енді Д нүктесі осы 9 бөліктің санайық. Нешеуін алып тұр? 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7. Demek, D'nin tüyesinin koordinatası 7 bütün 9'dan 7. Келесі тапсырмаға көшейік. Бұнда да дәл сондай тапсырма. A, B, C, D нүктелерінің координаттарын жазыңыз. Ал қарайық. Бірінші, A нүктесінен бастаймыз. A нүктесі 6 мен 7-нің ортасында орналасқан. Енді санайық. Осы 6 мен 7-нің арасы неше бөлікке бөлінген? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 бөлікке бөлінген және A нүктесі осы 7 бөліктің 3-үн алып тұр. Иә? Сонда A нүктесінің координатасы 6 бүтін 7-тен 3-ке сәйкес келіп тұр. Келесі, B нүктесі бізде 5 пен 6-ның арасында орналасқан және бұл жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бөлікке бөлінген және B нүктесі 7 бөліктің 6-ауын алып тұр. Иә? Жазып қояйық сонда. B нүктесінің координатасы 5 бүтін 7-тен 6-ға сәйкес. Келесі C нүктесі. Бұнда да 6 мен 7-нің арасында, және біз білеміз, е, бұл жерде 6 мен 7-нің арасы 7 бөлікке бөлінген және C нүктесі соның 1, 2, 3, 4-ін алып тұр. Жазып қояйық. C нүктесінің координатасы 6 бүтін 7-тен 4. Соңғы D нүктесі қалды. D нүктесі бізде 5 пен 6-нің арасында орналасқан және осы 7 бірдей бөліктің 1-ін алып тұр. Жазып қояйық. D'nin tüyesi 5 bütün 7'ten 1'ge sәйкес. Осымен балалар, бүгінгі сабақта біз жай бөлшектерді және аралас сандарды